Шымкентте кезекті жол апаты түнгі сағат 11-лер шамасына тіркелді. Ғани Ильяев көшесінің бойында екі жеңіл көлік соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, Volkswagen Passat көлігінің жүргізушісі ара қашықтықты сақтамай Mercedes көлігін соғып кетеді. Абырой болғанда бұл жол апатының кесірінен жүргізушілер мен жолаушылардың ешқайсысы жарақат алған жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалдық шығын келді. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның қалай болғанын анықтау үстінде. Жұма күні таңертең ірі жол апаты Клоков және Мәделі Қожа көшелердің қиылысына тіркелді. Мұнда Toyota Prado және Nexia көліктері соғысып қалған. Toyota-ны басқарып отырған келіншектің айтуынша, ол басты саналатын Мәделі Қожа көшесімен келе жатып, Клоков көшесінде қиылыстан өтіп бара жатқан едім дейді. Сол кезде екінші дәрежелі саналатын Клоков көшесінен шыға келген Nexia көлігі Toyota-ның оң жағынан соғады. Соққының кесірінен Prado көлігі телефон желісінің бағанасын қиратып, жолдың шетіндегі үйдің қоршауына кіріп кетеді. Ал Nexia көлігінің жүргізушісі ары қарай жылдамдығын тоқтатпаған күйі осы үйдің қоршауына соққан. Айта кету керек, жол апаты болған кезде Prado-ның ішінде балалар болған дейді жүргізуші. Абырой болғанда адамдардың ешқайсысы жарақат алған жоқ. Қазір оқиғаның қалай болғаны анықталу үстінде. Төлебе аудандық ішкі істер басқармасының қызметкерлері 7 айдың ішінде әкімшілік құқық бұзушылыққа қатысты 713 фактіні анықтағандарын мәлімдеді. Бұл заң бұзушылықтарының 99 фактісі тыйым салынған жерде сауда жасауға қатысты болып отыр. Бұған қоса 156 адам үй жануарларын серуендетудің тәртібін бұзса, 31 адам ұсақ бұзақылық жасаған. Түн тыныштығын бұзудың 17 фактісі тіркелсе, 76 адам қоғамдық орындарда алкогольді ішімдік ішкен. Бұған қоса көпшілік орындарда темекі шеккен 183 адам анықталып отыр. Аудандық полиция қызметкерлері нөлдік төзімділік бағытындағы жұмысты бұдан әрі де жалғастырамыз деп отыр.